Қайырлы күн, қазақ елі. Әркім өз ұлтына өзгеше қызмет етеді. Ал мен қазақ ұлтыма қазаққа қызмет ету жобасы аясында қазақтың сөздерін тірілтіп, қазақтың сөз ғылымын дамытуға өзімді үлес қосудамын. Екінші сөзіміз есендік деген сөз. Анық айтатын болсақ, қазақта аман есенсіз бе деп сәлемдесетін салтымыз бар. Яғни аман деген сөзіміз бұл осы әлемге қажетті, осы әлемдегі сіздің физиологиялық саулығыңызды сұрап тұр. Ал есенсіз бе дегеніңіз бұл рухани саулығыңызды сұрап тұр. Яғни есенсіз бе дегеніміз бұл сіздің дін ахуалыңызды сұрап тұр. Есендік дегеніміз не? Есті адамдар ескере жүрер. Есендік дегеніміз жұмақтың ішіндегі адамды есен адам дейді екен қазақтар. Сіздер түсініңіздер. Аман есенсіз бе деген сөзіңіз, сіз мұратыңызға жетейін деп жүрсіз бе? Дін ахуалыңыз сау ма? Рухани әлеуетіңіз қандай дегенді білдіреді. Көрдіңіздер ме? Сонда біздің қазақты отарлауда, біздің қазақты жоюда көптеген сөздеріміз біздің адастырылды, және де оларды екі сөздің екі мағынасын бір мағынада беретін қылып Ресей патшалығының ғалымдары қызмет етті. Есендік дегеніміз не? Есендік дегеніміз бұл өз тарихыңды, адамзат тарихын, ата-баба жолын ұмытпай, есте сақтап, адамдық борышың, шәкәрімше айтқанда, жұмаққа кіру. Жұмаққа кірген адамды ғана қазақтар есен адам деп есептеді. Яғни бір жыныстыларменен тәңіршілер қаптағанда, түрлі секталар сенімге кірген заманда тілімізге, дінімізге берік болуымыз керек. Есен адам дегеніміз ол жұмақтағы адам. Қазақ сөздігінде зор мұрат деген сөз бар. Зор мұрат дегеніміз ол мұратына жеткендік. Яғни жұмаққа кіріп есен қалу дегенді білдіреді. Яғни есті адамдар осыны ескере жүріп, есен қалуды ойлайды. Ұлы Алла бізге есен болуды нәсіп етсін. Сіз де абайша есті адамдардың сөзін ескере жүріп, есендік дегенді біліп, өз ортаңызда түсіндіре жүріңіз. Сонда сіз де қазаққа қызмет етесіз. Аман, есен болайық.